Хал жагдайым жақсы, аман есен. Өздеріңде қалай? Деборчы олама? Дайымын, әрқашан дайым, 1000%-ке. Менде 100 деген түсінік жоқ қой. 3-0. Қарсыласымды ма? Замандасым дейін десем, үлкендеу болып тұр. Ұнат өзіме қарсыласым. Ойны, стилі, екеуміздің стиліміз ұқсас кішкене. Соған қарап таңдадым. Халыққа да қызықты көрінетін сол болып көрінді. Сырт жақтан қараған кезде. Нұрсұлтан болмаса кімді таңдар едім? Марғұланды таңдар едім. Марғұланнан ба? Екеуінен де қорқпаймын. Марғұланнан ұтылып көрген емеспін өзім. Нұрсұлтаннан ұтылып көрген мен, себебі мен күшік кезімде талаған ғой бәрі. Мен выходтарымды ма? Ғалым деген Манепов, Ғалым Мырза деген жасайды. Сол кісі барлық идеяның авторы. Негізі ол бірінші дебат шоудағы Мұқағали үшін халық неге барады деген сұраққа жауап берді. Тематика болады. Екінші дебат шоуда Мұқағали кім деген сұраққа жауап берді. Оның артынан ерушілер бар ма деген сияқты. Енді үшіншісінде көреміз не болатынын. Өзім білмеймін. Команда ұйымдастырады оны. $2000 пайыз. Ойымдікі? Ойынымдікі 1000. 3000 ғой. 3-0. Сонда сенің выход шоуың болмаса сен жеңіске жету? Жоқ, бұл жерде выход шоуда емес. Менің командамның маған деген сенімінде ғой. Выходтың оған түк қатысы жоқ. Выход ол халық үшін істелген нәрсе. Командамның жұмысы мен үшін істеген нәрсе. Сондықтан командамның әрбір еңбегі маған маңызды. Пікірсайыстан бөлек енді жақында жұмысқа тұрдым. Бұлай оқимын. Мендегі қазіргі мақсат диплом алу болды, басқа. Мен үлкен пландарды қойып алмаймын да өзім алдыма. Потенциал мықты. Дулат фракциясы, Жазира мен Нұрдәулет Намац барлығынан белгілі бұрыннан көрсетіп келіп жатыр. Өзім клубымда да бар. Диас, Еркебұлан, Жаслан, Дәулет, Еркін, Ерғанат, Бекзат, Жанар Өтеген қазір көп шығып жүр. Әсет. Менің поколениям золотой состав болмаған өкінішке орай. Біздің алдымыздағы составта Нұртуған, Нұрбосындар, Аблайлар, солар золотой состав деуге келеді. Біздер қуғын сүргін заманда келдік қой дебатқа, саясат белең алып жатқан кезде деген қалай. Қалай әсер етті сол саясат? Саясат қалай әсер етті? Саясат жасауыма әсер еттім бұл, басқа ешқандай әсер еткен жоқ. Қазір жасамаймын, мен әділдіктің туын көтеріп жүрген ақ жауынгермін. Заман істерімізді істедік қой, болды ғой. Қазір енді дебаттан кеткелі жатқаннан кейін артыңнан жақсы ат, жақсы із қалсын деген ниет қой. Жаман із қалдырып отқанда жоқпын ғой, қалдырғанда емес. Ешқандай мотив жоқ оған. Кез келген қарсылас ұту, ойнап жатқаннан кейін біреу ұтылады, біреу жеңіледі. Екі позицияға қараған кезде ұтқан тиімдірек қой ұтылғанға қарағанда. Сол мотив. Жоқ, дұрыс емес. Пікірсайыс бөлек әлем, жеке өмір бөлек әлем болу керек.
Негізі әр жерде әр адамда әртүрлі маска болу керек қой, өзіне лайықты, сол ортаға лайықты. Араластырып көрдің бе? Араластырып көрмедім мен әлі. Себебі мен пікірсайыста басқа маскамен жүремін. Қуғынбай. Ал өмірде кішкене серьезный боламын ғой жалпы өмірде. Оқу бітіргеннен кейін дипломымды алам, қай жерге бақыт ашылады, сол жаққа барам. Әлі ешқандай план жоқ. Айтып отырмын, мен планды құрған кезде ұзақ мерзімге құрмаймын да. Белгілі бір мақсатты қойып аламын, соған жетіп аламын, кейін келесісін ойланып отыру керек. Шымкентке қайтқым келеді, неге қайтқым келмейді? Үйленген кезде қайтамын ғой, бәрібір. Алматыда қалсам жоқ, қатыспаймын. Пікірсайысқа қатыспаймын. Үзілді кесілді кетемін, я. Мен негізі былтыр кеткем негізше. Бірақ бір-екі кісінің өтінішімен қайта келдім. Ол өзіме, ол белгілі бір кісілерге ғана қатысы бар болды. Өз принциптерімнен оңай таятын адам емес мен. Өмірде жалпы қырсық адамым ғой. Қызым бар ма дейсің ба? Қызым жоқ өкінішке орай қазір. Бірақ неге жоқ деген кезде іздестірудемін. Өмірлік жолдас болатын қазір көзқарастар өзгерді ғой. Өскен сайын, ержеткен сайын негізі болашағыңды ойлайды екенсің. Претенденттер дейсің ба? Иә бар, жоқ емес. Тізімі бар жалпы өзінде. Тізімді кездесіп іріктейміз ғой. Кімнің негізі қыз кезінде бәрі жақсы, жаман қатын қайдан шығады дейді ғой. Әртүрлі ситуацияларға қарап көрерміз. Осы жол мықтырақ шоу жасайды. Мен негізі сценарийді мүлдем білмеймін, айтып отырмын. Командам жұмыс істейді. Ойымда ма? Енді Нұрсұлтанға қарсы болғаннан кейін оның да өзінің дайындаған сыйлықтары бар шығар. Мен де құр қалмаймын одан. Ұтсам да, ұтылсам да соңғы шоуым деп ойламаймын. Мен ұтылмаймын, біріншіден. Екіншіден, ұтсам бір-екі нәрселер орындалып қалар. Одан кейін бір тағы шоу көріп жіберсе мүмкін орындалса енді. Мен ол кісіге кеңес айта алмаймын негізше. Менің айтатын жөнімде емес. Бірақ жақсылап дайындалсын. Жақсылап дайындық керек. Себебі бұл жерде негізі дебат шоудың аурасы негізі адамдар айтады да, неге былай ойнады, неге олай ойнады деп. Ол жердегі аура өте ауыр негізінде. Қаншама адам отырады. Ол жерде дебат ойнап келмейсің, или турнир емес ол. Ойнап жүріп, ойнап финалға баратын ше. Ол жерде сразу келесің, үлкен аудитория, үлкен финал. Сразу финал ойнайсың да ол жерде. Сондықтан да ол жердегі эмоциялар, халықтың саған деген көзқарасы, команданың жасаған жұмыстары ол жерде қатты басым рөл атқарады да ойыныңа. Сондықтан да әртүрлі сюрприздер болуы мүмкін ойында.